Президент Нурсултан Назарбаевтың жолдауы бүгінгі жаханды қауіп-қатерлерге берілген жауап. Украиналық Меридиан қоғамдық зерттеулер орталығының директоры Дмитро Левус осылай деді. Елбасы ұсынған жаңа инвестициялық саясат сарапшының көңілінен шығып отыр. Второй момент, который тоже заслуживает уважения. Маған Қазақстанның инвестициялық ахуалды жетілдіруге бағытталған реформалар ұнады. Бұл ретте жолдауда экономикалық өсімнің өңірлік драйверлерін қалыптастыру маңызды екені айтылды. Яғни инвестициялар тікелей аймақ орталықтарына тартылуы тиіс.